Hi guys, сәлем достар, олай болса магистратура дайындыққа қош келдіңіздер. 2023-те келеді ау деген сұрақтар. Магистратура. Окей. Олай болса сұрақтарға өтелік бірінші, мына жылды айту керек қой. Біз бүйтіп айтсақ болады. 2025 десек болады, ондай жоқ. Значит, 1000 деп айтамыз. 1000 деген 1000 деген сөз. 2025 деп айтамыз. 2025. Нешті болады? Бәрекелді, келесі. Well, I think you ought to speak to that man standing. Standing тұрып тұрғанда, жақта verb to be керек. Verb to be деген етістік. M is R. Қайсында бар? Тек қана D-да ғана бар екен. Значит, жауап D-да болады. What is correct variant of the possessive case? Possessive case деген apostrophe S-пен болады. Немесе көпше болса, apostrophe S-тан кейін қойылады. Apostrophe деген нау ғой. Кеттік. Mother's-in-law's advice, mother-in-law advices, mother-in-law's advice, mother-in-law's advice. Яғни, енемнің деген сөз ғой, mother-in-law деген ене. Ененің деген кезде, S ең соңғы неге жалғанады? Mother's-in-law's деп айтпаймыз. Mother-in-law's. Екеуі де мағыналы болса, екінші мағыналы сөзге S-ті жалғап жібереміз. То есть, енемнің советі. Possessive case деген нің-нің-дің-дің деген сөзі қазақша. Нің дислайне просто. Окей. This letter isn't for, it's for. Isn't for you, саған емес дейді. Дұрыс па, мына хат саған емес, маған дейді. Маған дегенде, me, it's for me. Окей. Келесі, they arrived 3:00 afternoon. Мына жерде қайсысы болады, өздеріңіз біліп кетіңіздер. Және де ағылшын тілінде жетік меңгеріп сөйлегіңіз келетін болса, біздің курсқа жазылыңыз. 2 ай бойы менімен дайындаласыз. 1 ай кері байланыспен и 1 ай бонусқа беріледі. Бағасы қолжетімді. Thank you very much. See you later.